Түрксой халықаралық ұйымы Қазақстандағы аза тұту күніне байланысты бүгінгі жұмыс күнін бір минут үнсіздікпен бастады. Сондай ұйымның Анкара қаласындағы штаб пәтері алдындағы Қазақстанның мемлекеттік туы төмен түсірілді. Түрксойға мүше мемлекеттердің өкілдері Қазақстандағы жағдай тез арада қалпына келіп, бейбіт өмір жалғасатынына сенім білдірді. Бұған дейін Түрксой ұйымы елдегі оқиғаларға қатысты арнайы мәлімдеме жариялап, қиын сәтте Қазақстан халқымен бірге екендіктерін және бұл ауыр жағдайдың аз уақытта оңалатынына сенім білдірген болатын. Қазақстан бұл қиындықты да еңсерет деп сенем. Осындай ауыр кезеңде қазақстандық бауырларымыздың жанындамыз. Қазақстанның бірлігі мен берекесі мәңгі болсын. Қаза тапқандарға Алладан рақым, жараланғандарға шипа тілейміз. Жағдайдың тез оңалуына шын жүректен тілектеспіз. Біздің тілегіміз бауырлас Қазақстанда бейбіт күн орнап, адамдардың күнделікті қалыпты өміріне тез арада оралуы. Қазақстан мен түрік дүниесінің бір мүшесі ретінде саяси мәдени байланыстарымыз қайта жалғасуын тілейміз. Қазақ елі жақын күндері бұрынғы қалыпты өмірмен қайта қауышады деп сенемін.